сондықтан осы ұлыстың ұлы күнін біз енді наурыз деген күнгер ұлыстың ұлы күні деп атауымыз керек деп ойлаймын. Наурыз деген жаңа күн деген сөз ғой, парша. Парша алған алғанымыз дұрыс па? Түрікше алғанымыз дұрыс. Түрікше алғанымыз дұрыс. Өзі бастауында қайта келу керек дейсің ғой. Сол бастауы қайта келу керек. Сондықтан ұлыстың ұлы күні деп тойлайтын болсақ, бұл халықтың жүрегіне жақын болады деген келеді. Оның дәуірінен бұл басталады. Жаңа жалпы көшпелі халықтар осы халықтар жа ұлыстың ұлы күні деп сол наурыздың ортасы дейді. Енді дәл уақытын айта алмаймын. Содан бастап бұлар тойлай бастаған. Бұндардан бұрынғы дәуірде сақ дәуірінде сақ дәуірін көрсін, мына Қытайдың батысында Ганьсу дейміз ғой, Ганьсу сосын жаңағы сары өзеннің басы мына былай батысқа қарай сосын осын мына Моңғолия мына Сібір бүкілде барлығында сақ тайпалар тұрған ғой. Осы сақтар бірін бірі қыстырып соғыса келіп мына Жетісуға келіп, Жетісуына қарай Манеменегасыр Амударияға барып, Амударияға бактерия ғой, оны қайта байланып мына Памирдің алдыңғы жағына түсіп осын мына Индиядағы біраз мемлекеттерге сол кезде хандықтар құрып, оны мына Ауғанстан жерінде, Иран жерінде кәдімгі хандықтар болған. Осының бәрінде сақтар жүрген. Осының мәселесі қазір шығып жатыр. Қазір мен соның артынан қуалап келе жатырмын бүйтіп. Үлкен нәрсе шығады енді. Құн тарихының кәдімгі бір үлкен академиялық дүниесін жазып жатырмын да мен. Оны құн тарихын жазу үшін мен сақтан бастадым. Сақтағының жазба дүниесін қайда болсын дегенде оның бәрі Қытай деректерінен алдым. Бұрын Қытайда ся деген, ся деп атапты. Ся, се, со деп. Кейін ш деген сөз тағы бар екен. Бұны Қытайдың өз ғалымдары бұда көне сақтар дегенді көрсетіп отыр. Осының артынан қуып келе жатырмын қазір. Сондықтан осы сақтар арқылы ана жаңағы Иран, Ауғанстанға, Иранға кірген, соның ақырында бұл дүниелік сауаттарға жетіп отыр. Одан кейін мына Заратустра діні дейміз ғой, сол Заратустра дініңіз сол заманда барған болу керек. Сол сақтың сол қоныс аударған кезінде барған болу керек. Адамзаттың мәселе шығыстан батысқа қоныс аудару, оны жалпы мен таңбаларым арқылы бір рет көрдім. Таңбаларының таралуы арқылы. Осымен зерттеп білгеннің бетінде мына құнның қоныс аудару үшінші рет қоныс аудару екен. Құндардың батысқа қоныс аудару үшінші рет. Одан бұрын екі рет қоныс аудару болған. Біреу сақтардың кезінде. Барлығы де алдыңғы екеуі бірі сақтардың заманында болған. Сол сақтардың әсерінен бұл мына елдерге тараған, содан бұл жаңағы наурыз атанған, одан бұрын біздерде ұлыстың ұлы күні.